Өте хабар агенттігі негізгі ақпараттық демеші өнер барысының және жалпы хабар агенттігінің бас демешісі бар. Ол сіз құрметті көрермен. Хабар арнасын қосып қойыңыздар. Барша өздеріңіздің дос, жаран, тоныс, көрші бәріне айтыңыздар. Біз сіздермен бірге, сіздер бізбен бірге болыңыздар. Тікелей эфирде өнер барысы өтіп жатыр. Арнайы республика күніне орай ұйымдастырылды. Ya, ендеше ортаға үшінші жұпты шақырайық. Алдымен экранға назар аударайық. Дайындығым жақсы, кеш басталса да жақсы өтіп жатыр. Менің бапкерім Абзал Арыстанбек өте білікті маман. Сондықтан мен дайынмын деп ойлаймын. Қарсылықшы әлі мен толық білмеймін қарсыласты. Былай актер екенін білемін. Fitness trener деп естідім. Сондықтан мен қарсыласы туралы ештеңе айта алмаймын, өйткені өнер барысында ол күреспеген. Өнер барысы тележобасы осы хабар арнасындағы менің біреуімше ең алғашқы сондай бір өнер өкілдерінің арасындағы сондай бір сайыс, спорттық сайыс. Бір рет, екі рет маған шақырту келген, бірақ аяқ асты кенеттен болды, сондықтан енді міне алдын ала маған бір ай бұрын айтты, сондықтан бұл сайыс өте қызық өтеді деп ойлаймын. Қарсыласпен сол өнер барысына шыққан кезде Бозгілемнің үстінде ұстасқан кезде көрейін деп тұрмыз ғой, қандай екенін бұйырса. Барлығы айтып жатыр ғой, 50-де 50 деп. Менің де ойымша енді Сырымбет өте епті жігіт. Енді өзіме ол мен 50%, 60% деп айтамын. Мықты жігіттерді жеңіп жүрміз ғой оның қасында. Ал көптен күткен сәт келді ағайын. Өнер барысы жобасының алғашқы жеңімпазы, өнер қырандары театрының актері Сырымбет Бибосан. Өнер лақабасы Қырат. Тау бауырып өзің көлдің жағасы, жастайынан жет атасын жаттаған сақтаған, тегі мықты мен қазақтың баласы. Жауымынан жыртылмаған жағасы, қиқуларды қолдау көрсетейік құрметті достар. Қарсыласы отандық кинолардың басты рөлдерін сомдап жүрген белгілі актер Ғазірет Қажымұқанұлы, лақап аты Абадан. Осы Ғазірет бұған дейін де жұрттың алдында күреске шыққан, яғни Ақтөбе қаласында ұйымдастырылған Wrestling Stars еркін күрес кешінде Жасұлан Әйтенмен күрескен. Ендеше бұл екеуі де күрес өнерінің қырсырын жақсы біледі деуімізге болады. Қараңыздар, салған жерден өте жақсы кірісіп жатыр және Сырымбет кәдімгідей жағадан ұстап жайратып түсіруге жақсы мүмкіндік іздеп жатқаны күмәнсіз. Ендеше қараңыз, Ғазіреттің бойы сәл ұзындау, бірақ күш атасын танымайды дегеннен бөлек Сырымбеттің денесінің ірілеу екенін де айтып өткеніміз дұрыс. Сырымбет жалпы қазақ күресі кілемінің ойшықұрын жақсы біледі десек болады. Ендеше екі балуан қаншалықты ұзақ күресер екен, осыған көп нәрсе байланысты. Ия, қараңыздар, қазір алғашқы сәтте екеуі де алса, екеуі де бір-бірін ала алған жоқ және бір-біріне достық рәуіште қол ұсынып жатқанда өте әдемі. Ендеше қараңыздар, Ғазіреттің де алымды екенін байқауға болады. Қазір өздеріне жақын тұста мүмкіндігінше білек күшіне сеніп жатқан жағдай бар. Екі балуанның да Ғазірет бір аңыз наңдып жүрген сияқты көрінеді. Ал
Сырымбеттің ойында не бар екен? Сырымбет қазір 40-қа шалуға тырысқан сәті аса оңды бола қойған жоқ. Қазір міне төреш екеуін де тоқтатты. Яғни екеуі де белсенді күреспесе ескерту беріледі. Міне екеуіне де алғашқы ескерту екі балуанға берілді. Ендеше сәл белсенділік керек қалай дегенде де, иә, шынында да қарсыластың әлсіз тұсын аңдау білу керек, бірақ белдесудің уақыты шектеулі екенін де ескеруіміз керек. Сондықтан Сырымбет мүмкіндігінше белсенді күресуді қалайды. Осы Алматы қаласында 2022 жылы өткен өнер барысында Сырымбет деп осын қазір тамаша лақтырды. Жоқ, бұл жолы иә, тізеге түскен екен. Міне байқадыңыздар, төрешілер дереу түсініктеме беріп отыр. Ендеше Сырымбет бұл жолы әдісінің толықтай орындалмағанын енді ғана түсінген сияқты. Қандай әдемі лақтырды, қандай, жоқ, тізеге түскен екен шынында да. Бұл жерде қазірет тез жиналып үлгерген, ал Сырымбет мұнда білектің күшімен лақтырып отыр. Қандай әдемі, бұл әдемі тәуекел. Негізі кәсіпқой балуандар да бара бермейді тәуекел екенін айтсақ керек. 2022 жылы өткен Алматыда өткен өнер барысында Сырымбет Бибосын Ұлытау командасы сапында өнер көрсеткен болатын. Камызяки театрының актері Ринат Мұхамбаевпен бір командада болды. Жасұлан Айтен мен Саттар Ерубаймен бір команда болды. Қазір жартылай жеңіс ұпайы Ғазірет Қажымұқанда. Қараңыздар, қандай ширақ белдесу болып жатыр. Әдіс сапасыз деп бағаланып отыр. Қараңыздар, қызыл белбеулі балуан бастады, ал ары қарай Ғазірет, иә, мұнда жартылай жеңіс ұпайы берілмейді. Шынында да таза орындалмаған екен. Ендеше екі балуан қайтадан таблода 0-0 болып тұр. Енді екеуі де шынында да бір біріне өте лайық балуандар болып отыр. Шынында да биылғы жарыстың ережесіз жекпе жек нұсқасымен, тіпті UFC нұсқасымен өтіп жатқанында өте қызықты сияқты, құрметті көрермен. Ендеше жігіттер осылайша дайындалып жүріп, рейтингтерін өсіріп, келесі жолы мысалы бір бірін жаңағы бір жандар сияқты осындай қазақ күресінде белдесуге шақырып жатса, шынында да бұл да жалпы көрермен үшін, әсіресе жас ұрпақ үшін өте қызықты болатын еді. Өйткені өнер қуған мықты жігіттер осындай спорт сергеткенінде талай жастарға үлкен серпін болатыны күмәнсіз. Қалай дегенде де өсуші қоғам, алға жылжушы қоғам өзінің денсаулығын ерекше ойлауға тиіс. Ал денсаулыққа жеткізетініне белсенді спорт. Бүгін күресіп, ертең тастап, бірінші күні қайта жолығып деген әңгіме жоқ. Міне бұны біз осы өнер барысын тұрақты жүргізіп келе жатқан адам ретінде айтып отырмыз. Өйткені жаңа айтып өткен Жангелді Хамид сияқты басқа да мықты осы қазақ күресінің мамандары өнер барысына қатысушы жігіттерді жақсы дайындап жүр. Сондықтан жігіттердің кәдімгідей төселіп қалғанын мықты байқауға болады. Жаңа осы белдесудің, осы жарыстың алдында біз ұйымдастырушылар, осы жобаның идеясының авторы Балғынбек Имашевтан, сондай ақ жоба жетекшісі Мейіржан Әлібек мырзадан сұрадық. Сонда Тәуекел Мүсілім сияқты басқа да қатысып жүрген, тұрақты қатысып жүрген жігіттер осы жолы басқа да үлкен жобаларда жұмыс істеп жатқандықтан қатыса алмаған екен, бірақ алдағы уақытта толықтай жұрт алдына қайта шығуы мүмкін. Ал қазір 47 секунд қалды. Екі балуанға шешімді қимыл мейлінше керек. Соңғы 25 секунд, ал көрейік, қазір шешімді қимыл керек. Тағы да оң жаққа айналдырып түсіруге тырысқан болатын Сырымбет Бибосын, бірақ қараңыздар, әдісінің дәл шықпай қалғанына өзі де
Нариза болып отырғанын байқаған сияқтымыз. Естеріңізге сала кетейік. Бас серіктес, өнер барысының бас серіктесі Бауырдақ Қазақ тағамдар орталығы. Бауырдақ еліміздегі алғашқы қазақтың фастфуды. Бұл Қазақ тағамдар орталығы әжеміздің технологиясымен жасалған ауылдың дәмін қаланың төрінде ұсынып отырмыз. Және бір бас серіктесіміз MaxBet PV Eco компаниясы. Бізбен бірге арманға жетіңіз. Bir minutta Kaypalvan'ın belbeuden kolu çıksa, Kaypalvan'ın tizesi klemge tiyse bolmasa, klem şemberinden şıgatın bolsa, sol palvan jeñil istabat kürmetti ağayın. Eger eki palvan bir minutta da birin-birin ala almasa, tarazga tartılıp, jeñil tartkan palvan jeñiske jetet. Kimin kolu şıkıp ketse, nemese kim karşılasqa ädis jasasa, nemese kim karşılasta... Kilimden şartı ıstasa, jeñimpaz atanadı. Endişe, öte bir şeşinçi sayat, kürmetli körümün, belgi Kazakistan Barıs Tümününün jeñimpazı, Ğalımjan Kırkbay, osu ädispen biraz balvanda kapı kaldırdı. Ay, tamaşa, Sırımbet. Sırımbet, kazır karşılasın ädisin özüne karşı paydalandı. Oslayşa, jeñiske jetip otır, kazır mine tilelestermen dereu. Kol alısı, kuanğan sayatı, tamaşa laqtırdı. Sırımbet, bivosun. Ya Hazretti bunda karşılasına Riza Eken'in baykatıp otur. Öte bir tamaşa, öte bir tamaşa. Kral men Abadan'ın jekpe-jeginde jeñpaz atanğan Kıran. Ortağa şağıramız. Келіңіздер, палуандар, өте тартысты, өте керемет. Өте тартысты рас. Ең соңына дейін бір-бірін алу өте қиын болды. Ортаға келіңіз, Абадан мырза. Ал, Сырымбет, қалай болды? Енді осыған дейінгі атақ абыройды сақтап қалды әрине. Оңай емес, дайындығыңыз қалай болды? Қарсылас қалай? Ассаламу алейкум. Ардақ қазақ елі республика күні құтты болсын. Әмо. Әңгіме жоқ. Қатып қалған екен енді бар ғой. Кәң қолдарым істемей қалды. Но бірақ Алла жеңісті бұйыртып тұр екен. Бұдан кейін де қорғай береміз деген ниет бар қалым өзің білесің. Биыл біздің өнер қырандар театрына 15 жыл бір шапалақ ұрып қояйықшы. Бәрекелді, керемет. Өнер қырандарының Бүкіл актерлар келіп отыр осында. Қайдасыңдар, жігіттер? Сол 15 жылдыққа дайындаламыз деп бар ғой. Төрт ақ рет бардым. Сонша қазір айтады, мен 15 рет бардым, братан дейді. Мен айтамын, қолдарына көріп немене бәле не істегенсің мына қолға деп отырды. Ішіне арматура салып алған сияқты майыспайтынша. Базар жоқ екен. Сол айтам, жекпе-жектің бірінші секундына байқалды. Сіз, Ғазірет Мырза, кәдімгідей мына жекпе-жекті күткендей тырмысып бірінші секундтан өзіңіздің позицияңызды көрсеттіңіз. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Ал ең алдымен қош келдіңіздер. Республика күні құтты болсын баршаңызға. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ал енді біз бұл жалпы өзім алғашқы рет бағым сынап көрдім. Енді алған қалауымен бүгін бақ Сырымбет ағамызға болды. Құттықтаймын. Шын мықты. Қолыма білегіме қанша бір нәрсе тықты десе де, тәжірибе жеңіп тұр. Бақта бар. Сондықтан шын жүректен құттықтаймын. Шын мықты. Құттықтаймын. Бәрекелді, өнер барысы, Сырымбет мырза өнер барысының алғашқы жеңімпазы ғой. Дайындалуға өзіңіздің қарсыласыңыздың кім екенін білген кезде дайындалуға кім көмектесті? Мына жерде секунданттарыңыз жаңа тұрды біршама. Қаншалықты уақыт жұмсадыңыз жаттығу жұмыстарына жалпы? Он айта кетсек, жарысқа бір екі аптаның төңірегінде дайындалдым. Менің бапкерім Абзал Арыстанбек деген мықты жігіт. Ya, abeke ayıp etpessiz. Alğaşkıdan sätsiz bolıp jatır endi. Kudaydın kalauı ары қарай jeñisti kündire aldı әлі. Sonduqtan, hoş geldiñdere, bäriñe rahmet. Bul negizi ulttık sportta özimizdiñ osınday tektilikti, ruhtı, jastardıñ sonday bir küş-jügerin
Осы ата-бабаларымыз алып келе жатқан спортты әрі қарай дамытуға рухты оятайық деген ниетпен бел буып осыған қатыстық. Сондықтан жас жігіттер, қазақ күресіне қош келдіңіздер. Келіңіздер. Бәрекел Сырымбет мырзаның қосары бар сияқты. Енді барлықтарыңызға рахмет. Хазірет, алдағы жарыстарда саған жеңіс тілеймін. Алла берсе аман бол бауырым. Алла жар болсын барлықтарыңызға. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын. Жан-жақты көріп жатырмыз ғой. Аллаға шүкір, еліміз аман, жұртымыз тыныш екеніне қуанып, соған шүкір етуіміз керек. Ендігі айтатын жерде әуелі Алла, сонан соң осы теледидар арқылы менің анам қарап отыр ғой. Сол анама бір сәлем жолдап қояйын. Ұлыңыз жеңді. Одан кейін менің осында туған ағам Тәттімбет, жаңа секундантым болды көрдіңіздер ғой. Мені баптап дайындап отқан сол кісі Тәттімбетке де рахмет, Алла разы болсын. Одан кейін менің осында әйелім бастап, анау бала шағам, отбасым келіп отыр. Жеңіс сендерге арналады, палуандар. Алла жар болсын. Барлықтарыңызға аман болыңыздар. Кімді ұмытып кетсем ренжімейсіздер. Барлықтарыңызға сәлем жолдадым. Және соңғы бір айта кететін, жаңа жеңісімді отбасыма, анама, өнер қырандарының 15 жылдығына арнап жатырмын ғой. Биыл білесіздер, қарекет қайырымдылық қоры 5 жылда еліміздегі мұқтаж отбасыларға 1000 баспана берді. 1000 баспана. Енді мына 6-шы жыл басталды. Бүгін Талдықорғанда Аллаға шүкір 120 баспананың кілті табысталып жатыр қарекет. Міне осындай қорларымыз аман болсын. Қарекет қорының 6 жылдығына да осы жеңісімді арнаймын. Аман болыңыздар. Рахмет барлықтарыңызға. Бір жеңісіңізді біраз жерге арнап тастадыңыз. Рахмет Сырымбет. Мен де көп қолғандай жеңіс. Бөліп-бөліп арнап келе жатырмын оған. Тамаша. Ал енді ортаға қазір марапаттау үшін Аманат жиһаз компаниясының негізін қалаушы Айдос Сабитұлын шақырамыз. Айдос мырза. Бәрекелді. Аманат компаниясының жиһаз компаниясының негізін қалаушы. Бәрекелді. Медальдерді алып келсеңіздер. Жеңімпазға алтын медаль. Хазірет мырза Абадан күміс медаль иегері атанды. Жеңімпаздарға, палуандарға тағы бір қошемет көрсетіп қолдап қойсаңыздар, қиқулатып қойыңыздар, құрмет көрермен. Бәрекел, біз сіздерге көп алғыс айтамыз. Өз орындарыңызға орын жайғасып. Сырымбет айтып отыр құлағыма, жиһаз жоқ па деп. Просто кете береміз. Сіз сол үшін жиһаз компаниясына жеңісіңізді арнап жіберу керек еді. Жақсы, рахмет сіздерге. Қошеметтер қойыңыздар, балуандарымызға. Иә, екі балуанның қазір қалай күрескенін тағы бір тамашалап өтейік. Шынында да өте тартысқа толы бәсеке болды. Мұнда екі аптадай ғана жаттықса да Қазіреттің кәдімгі шымыр екенін байқауға болады. Сырымбеттің өзі де айтып өтті, денесі қатып қалған жігіт екен деді. Денесі қатып қалған жігіттер қандай болады? Кәдімгі еңбекпен өскен жігіттердің денесі қатып қалған болады. Ендеше Қазірет алдағы уақыттағы жарыстарға өзін жақсы, одан ары жақсы дайындайды деп есептейміз. Ал Сырымбеттің міне кәдімгідей білек күшімен қарсыласты орап лақтыруға тырысқан сәтін көрдіңіздер. Ал міне қоян қолтық белдесудегі Сырымның жеңісі осылай болды. Және Сырымбеттің осылай алақайлап жүгіретініне бізде бой үйреткен сияқтымыз. Қалай дегенде де Сырымбетті жұрт актер ғана емес, тамаша балуан ретінде де мойындайтын сәт осы.